Армыз құрметті көрімен, ұлты арнаның эфирінде ақпарат, студияда Дархан Рахымжан, сурда аудармада Шырынжан Қабыл. Астанада 6 жыл ішінде үлескерлерді алдап соққан құрылыс компанияларының 45 өкілі сотталған. Тағы 147 азамат түрлі әкімшілік жазаға тартылды. Қалалық прокуратураға осы жылдар аралығында 143 талап арыз түскен. 15 дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалды. Үлескерлердің даулаған қаражаты 100 миллиард теңгеден асады. Жалпы азаматтармен алдын ала шарт, ниет шарты, инвестиция, брондау сияқты жасырын шарттар жасасатын жосықсыз құрылыс компаниялары өте көп. Прокурорлар заңды айналып өту үшін түрлі қадамға баратын пысықайлардан абай болу керектігін ескертеді. Ақтөбе облысында соңғы бір жылда 92 миллиард теңгеге жоқ мемлекет қаржысы мақсатсыз жұмсалған. Бір лауазымды тұлға істі болған. Бұл туралы аудиторлық тексеру нәтижесінде белгілі болды. Қазынаға миллиондаған теңге қайтарылған. Биылдың өзінде 50-ге тарта аудиторлық тексеру жүргізіліп, 45 миллион теңгенің заң бұзушылығы анықталды. 22 лауазымды тұлға жауапқа тартылды. Олардан бюджетке 5 миллион теңге өндірілді. Шымкентте сот медициналық орталығы газ есептеу құралдарын заңсыз тексеріп келген. Яғни, әкімшілік, қылмыстық және азаматтық істерге қорытынды берумен шектелмей, газ құралдарының техникалық жағдайына да баға берген. Есептеу құралдарының техникалық жағдайын тексеретін 10 компания бұл істен тыс қалған. Бәсекелестікті қорғау және дамыту департаменті тексерген кезде осындай келеңсіздіктің беті ашылды. Қазтрансгаз жұмысы күмән тудырған есептеу құралдарын соттың тағайындауынсыз сараптама орталығына тексеруге жіберіп отырған. Кейін осыны негізге алып тұтынушыларға қомақты айыппұл салған. Тексерушілер қос мекеме арасындағы мұндай келісімнің үкімет қаулысына қайшы келетінін анықтады. Бәсекелестікті қорғау және дамыту департаменті заң бұзушылыққа байланысты сот медициналық сараптау орталығы мен Қазтрансгаз мекемесіне ескерту жолдады. Ол хабарламаны негізінен сот сараптама орталығы орындады. Алайда Қазтрансгаз аймақ тарапы үшінші тарап ретінде онымен келіспей, қазіргі таңда бұны сотқа берді. Петропавл орталығын жұмысшы кентімен жалғайтын көпір араға жыл салмай тағы да жөнделмек. Нысан 2021-2022 жылдары ғана қалпына келтірілген болатын. Бұл мақсатқа қала қазынасынан 21 миллион теңге жұмсалған еді. Қанша жамап жасқағанымен көп ұзамай пайда болған жарықтардан жол ойдым-ойдым болып жыл сайын сыр береді. Жанағаны сол жолмен жүрдім, жап жаман шын айтқанда. Машина бітіш болып отыр. Бір рет скеп сол. Дұрыстап істеп. И дұрыс комиссия керек, наверное, соны тексеретін, қарайтын. Қала тұрғындары көпірдің жиі жабылатынына наразы. Нысан 2014 жылы 570 миллион теңгеге бастан аяқ күрделі жөндеуден өткен. Алайда араға небәрі 7 жыл салып қайта бүліне бастады. Содан бері қала әкімдігі көпірді жөндеу жұмыстарына жыл сайын қаржы бөліп келеді. Мост 61-го года. Көпір 1961 жылы салынған, көлік көп жүреді, сондықтан тез тозады. Оның жағдайын техникалық зерттеуге 15 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар 100 миллион теңгеге жобалық сметалық құжаттар әзірленді. Оған жаяу жүргіншілерге арналған баспалдақ салып, көпірдің қоршауын жаңалаймыз. Түркияда алапат жер сілкінісі болған Газиантеп облысының Нұрдағы ауданында жаңа үйлердің алғашқы легі берілді. 14 үйдің кілтін тұрғындарға алғашқы болып президент Режеп Тайып Ердоғанның өзі табыстады. Баспана 4 бөлмелі және ыстық, суық, су мен дәретханасы ішінде. 40 мыңнан аса тұрғыны бар Нұрдағы жер сілкінісінен ең қатты зардап шеккен аудандардың бірі. Ғимараттардың 90%-дан астамы қираған болатын. Зілзаладан 44 күн өткенде құрылысы аяқталған бұл үйлерден бөлек қазір апат болған 11 облыста 650 мың үйдің құрылысы жүріп жатыр. Жыл соңына дейін 230 мыңға тарта баспана апаттан зардап шеккендерге табысталады. Еленебілер энергиясы. Бүгін сіздерге тек тұрғын үй ғана емес, қора қопсы, мешіті, саябағы бар жаңа технологиямен жабдықталған ақылды ауыл салып беріп отырмыз. Бұдан бөлек мал шаруашылығы мен бау-бақша егумен аялсам деген тұрғындарға пайызсыз несие береміз. Сондай-ақ басқа өңірлерден осы жаққа көшіп келіп, ауыл шаруашылығы мен аялсам деген жастар болса, үй алуға мемлекеттен қаржылай көмек бермекшіміз.
Ұлыбританияда миллиондаған адамның смартфонында дабыл қағылды. Осылайша корольдік үкіметі төтенше жағдайларды хабарлайтын жаңа ескерту жүйесін сынап көрген. Бұл жүйе өрт, су тасқыны және түрлі шабуылдар кезінде іске қосылады. Дабыл 10 секунд бойы қағылған соң телефон қолданушыларына ешқандай әрекеттің қажет еместігі ескертілген. Әсе де кейбір азаматтар бұл сигналды естімеу үшін оны алдын ала тоқтатуға болатынын айтып отыр. Кенияда христиандық секта өкілінің айтқанына еріп, аштан өлгендер саны 47 адамға жетті. Олардың мәйіті теңіз жағалауындағы Малинди қаласы маңындағы орманнан қайта қазылып алынып жатыр. Секта жетекшісі Пол Маккензи 15 байласымен бірге тұтқындалды. Жергілікті ақпарат құралдарының дерегінше ол адамдардың санасына тамақ ішпей өлсең жұмаққа барасың деген ұғымды сіңірген. Алайда тергеу кезінде Маккензи тағылған айыптың бәрін жоққа шығарып, өзі басқарған топтың 2019 жылы тарап кеткенін айтты. Елге оралайық. Атырау облысында көктемгі дала жұмыстары үшін жеңілдетілген бағамен 800 тонна дизель отыны бөлінді. Жер жыртып, тұқым себуге 91 шаруашылық сұйық отынға тапсырыс берді. Оның алғашқы 4400 тоннасы 20 сәуірден бастап егіншілерге жеткізілді. Қалғаны мамыр, маусым айларына сұранысқа сай үлестірілмек. Жалпы биыл өңірде 337 шаруашылық 10000 гектардан астам егіс алқабын игеруі тиіс. Қазірдің өзінде 600 гектарға дән себілген. Жеңілдетілген бағадағы дизель отынының 1 литрін 207 теңгеден мына жеңімпаз оператор шаруашылық құрылымдарына сұранысын келеріне жеткізіп береді. Егер осы Атырау қаласындағы сол жеңімпаз оператордың мұнай басын алған жағдайда 202 теңгеден литрін алып кету мүмкіндіктері бар. Бұл Қазақстанда осы. Балалар мега жобасына қатысушы Алихан Нұрлыбектің Димаш Құдайбергеннің репертуарынан ән шырқап тұрған сәті. Әділ қазылар алқасымен көрермен оның дауысына тәнті болды. 13 жастағы дарын иесі Қытайдағы I'm Singer байқауында Димашты әлемге танымал еткен композицияны орындады. Нәтижесінде қазылардың үшеуі әншіге таңдау жасады. Алихан ән айтумен 7 жасынан айналысады. Туыстарым бірегей дауысымды атамның дауысына ұқсатады. Бұл мен үшін үлкен мақтаныш, деді әнші байқау барысында. Айта кетейік, мега жоба әр сенбі сайын ұлттық арнада тікелей эфирде көрсетіледі. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды Telegram арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз. Алда ауа райы.